Скажите, пожалуйста, хотели бы вы для своих детей такой жизни? Отпасының шырқын бозып жұдырғала жүгіретін ерлер ғана емес, қазір ондай әйелдер де бар. Қалада тұрмыстық жанжалдар нөмір 8-ші учаскелік полиция пунктіне қарайтын аумақта жиі тіркелер екен. Зорлық-зомбылыққа қарсы белсенділіктің 16 күн акциясы аясында полиция қызметкерлері жанжал қойлардың басын қосып, тағы бір мәрте тәртіп талабын түсіндірді. Мамандар осыған дейін үйлерінде жанжал шығарған үшін бірнеше мәрте жауапкершілікке тартылған 20-ға тарта адаммен кездескен. Задачами данной акции является именно разъяснение принимаемых и проводимых мероприятий государством по профилактике семейно-бытового насилия, разъяснение законодательства. И мы встречаемся с различными категориями граждан, встречаемся, разъясняем нормы действующего законодательства, изменения. Отбасында қол көтеруді әдетке айналдырғандар енді қылмыстық жауапкершілікке тартыла. Тәртіп сақшылары оларға ұрып соғу және денсаулыққа жеңіл зиян келтіру сияқты құқық бұзушылықтар құрамы қылмыстық кодекске көшірілгенін еске салды. Кездесуге қоғамдық ұйым өкілдері де қатысты. Мамандар жиналғандардың сұрақтарына жауап беріп, жанжал қойларды өмір салтын өзгертуге, алкогольден бас тартып, балаларына үлгі болуға шақырды. Бұл жерде қиын әлде жұмыс жасалуы керек. Бұл бір күндік бітетін жұмыс емес, себебі бұның ішінде енді әртүрлі тағдырға тәлкегіне түскен адамдар бар екен. Осыған байланысты осындай түсіндіру жұмыстарын бұл кісілермен жиі-жиі жүргізіп тұруымыз керек. Яғни бұл кісілердің енді мынау психологиялық және де көбінесе енді бұл кісілерге психологиялық қолдау керек деп ойлаймыз. Және де кейбіреулеріне мынау ем-дом да қажет. Осыған байланысты жалпы мынау үкімет тарапынан және де қоғамдық мекемелер тарапынан қандай көмектер көрсетіліп жатыр? Осы туралы айтып баяндап бердік. Кездесуге жақындардың тағдырына алаңдайтын адамдар да келді. Мәселен, қала тұрғыны маскүнемдікке салынған 33 жастағы баласын ерікті немесе мәжбүрлі емдеуді ұйымдастыру процесі туралы сұраған. Бүгінде облыс бойынша 470-ке жуық отбасылық жанжал қой, 3000-нан астам маскүнем есепте тұр. Оның ішінде отбасылық тұрмыс саласындағы құқық бұзушылықтар үшін 2000-нан астам қорғау ұйғарымы шығарылған. Данаш Хамза, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.